Бәріне сәлем. Бүгінгі влог және келесі шығатын жаңа видеолар қазақша болады. Себебі Қазақстанда қазақша видео түсіретін блогерлер өте аз. Сондықтан сіздер менің видеомды жылы қабылдайды деген үміттемін. Таңертең тұра салып, мен қолымды телефонға созамын. Тағы кім сөйтеді? Лүпілдеріңізді басып кетіңіздер. Мен бүгін сағат 9-да тұрдым, бірақ телефонда көрінбеді. Телефонымды ала салып TikTok көрем және өз видеоларымды тексеремін. Сосын Instagramға кіріп стористарымды тексеремін. Сосын ақырындап тұрып төсегімді жинауға кірісемін. Менің күн тәртібім әрдайым төсек жинаудан басталады. Себебі төсек жинағанда сен жаттығу жасағандай боласың, және де әрдайым төсегің, бөлмең жинақы тұрады, және де рефлекс пайда болады. Мына жұқа көрпе неғып тұрғанын білмеймін, себебі мен әлі күнге дейін, қазір жаздың ортасы. Жаздың ортасына дейін қалың көрпе жамылып жүрмін. Кім тағы сөйтіп жамылып жүр? Лайк басыңыздар. Жоқ, керісінше, кім жұқа көрпе жамылады, солар лайк басын. Әйтпесе менде мүлдем лайк болмауы мүмкін. Төсек жинап болған соң бөлмемнің әрленіп кеткенін байқауларыңызға болады. Торымды Дисней ханшайымдары секілді ашайын деп едім, болмай қалды ғой деймін сірә. Келесі кезек әрине жуыну. Олсыз қалай болады? Жуып болдым, енді киім ауыстыру. Шын өмірде де осылай киім ауыстыруға болғанда ғой. Ал енді шашымды тарап, өзімді ретке келтіремін. Неге екенін білмеймін, бірақ мен шашымды ұзақ жайып жүре алмаймын. Сондықтан маған бұған өте ыңғайлы. Таңғы аста менде өте оңай, бірақ өте дәмді сыр мен нан, бутерброд. Таңғы астан кейін апаның үйіне барып, вишня теруге кірістік. Қараңыздаршы, қалай көп вишня тердік. Қайдасың? Қазір бізде обед, ас болсын. Обедтен кейін біз қайтадан вишня теруге кірістік. Және мен ағашқа шығып барамын. Клубника бар. Жаңа малиналар да пісіп келе жатыр. Мына піскен ғой деймін. Жоқ, әлі піспепті. Жегім кеп тұрса, ешқайсы піспепті. Бізге қарай, мына жақта виноград өседі. Алмалар да өскелі жатыр, Өсті. Күшті. Көбі жерге құлап қалды. Көп теріппіз ғой. Неше сағат тердік, Айбар? 3 сағат, да. 3 сағаттай көп терсек те мұнда әлі бар, және олар әлі жоғарыда. Ал кейбіреуі піспеген. Аттар. Мә, қалай өтеміз мына жақты? Мен жанынан өте алмаймын оның. Кетің. Айбар, қорқытпашы адамды.
жүр ана жақпен өтеміз. Үйге келдік. Варенье жасалып жатыр. Және немножко перекусим. Қай жаман. Жоқ, сендер шынымен де бірдеңе өзгереді деп ойлайсыңдар ма? Кім тиктокта бар, сол түсінеді. Айна өте кір айзғақ болып кетіпті, сондықтан мен сүртіп жатырмын. Барлық айна сүртілді. Енді мен қазір Хлоя Тингтің видеоларына қарап, солмен бірге жаттығу жасайтын боламын. I know I fucked up, I'm just a loser, shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just here thinking about where I should have been. I've been lonely, yeah. Water pouring down from the ceiling. I knew this would happen, still hard to believe it. Maybe I'm dramatic, I don't wanna see me, I don't wanna panic. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know it's heaven. You're a bad thing. I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just here thinking about where I should have been. I've been lonely. Crying. Мен күнде осылай жарты сағаттан жаттығу жасап тұрамын, және аяғында гимнастика жасаймын. Сонда мен өзімді жеңіл әрі күшті сезінемін. Айтады ғой, приятная боль деп. Соны сезінсем, мен өзімнің денемді физический нормаға келіп тұрғанын сезініп, өше күшті сезініп кетемін. Ал бүгін көргендеріңіздей көптеген насыщенный ден болды. Сондықтан менің шашым кірлеп кетті. Ал енді мен ванныйға барып, шашымды жуып келейін. Кеттік. Шашымды жуып алдым. Бүгін күн ыстық, сондықтан өзі кеуіп кетеді. Жаттығу жасадым, шашымды жудым. Енді демалу керек. Қазір мороженое жеп, күшті сериал көріп жеймін. Бомба мороженое және сериал. Ужинға овощной рагу, және ол өте дәмді болды. Мамам жұмаға арнап шелпектер пісіріп қойды. Міне варенье да дайын, және ол өте дәмді болды. Душтан кейін шашым осылай бух болып кетеді, және алдындағы тинт кетті, бірақ кішкене қалыпты. Енді мен қазір кішкене ағылшында оқиын деп отырмын. Және келесіде қандай видео түсірейін, өз ойларыңызды комментарияға жазыңыздар. Енді обратно пижамамды киемін. Күн де бітті, ал бұл осы блог та бітті дегенді білдіреді. Егер сіздер аяғына дейін көріп отырсаңыздар, сіздерге ұнады деген үміттемін. Және де қазақтардан бір үліпіл, және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен сіздерді барлықтарыңызды жақсы көремін. Бәріне пока!